туып өскен ауылым осы, аты Дихан. Осыдан бір 5-6 жыл бұрын ауылымызға газ кірген. Ауылымыз таза, сондай халқы ұйымшыл, еңбекқор. Иә, осы жерде өзім туып өстім, бала шағам да дүниеге осы жерде келді. Құдайға шүкір, міне бір ұл бір қызым бар, содан тарап отырған 9 немерем бар. Затем деген мамандық бойынша 80-ші жылы оқу орнын бітіріп шықтым. Сосын колхоз совхоздарға өз мамандығым бойынша жұмыс істеп жүрген уақытым болатын. Содан арада 8 жыл өткен кезде 88-ші жылы сол ауылда жол апатына ұшырадым. Сол жол апатына ұшырағаннан кейін жедел жәрдем келіп әйтеуір көмектерін көрсетіп қажетті ота ем-домдарын жасады. Сол өзі үміттеніп жатқанбыз, 2-3 айдың ішінде ол орнатып қайтадан жұмысқа араласып кетем ғой енді деген үмітпен жатқан. Уақыт өте келе ол үмітім ақталмады, осындай жағдайға тап болдық. Ол кезде енді жасым 30-да болатын. Көлікті бала кезімнен айдайтын, шыны керек, әкем колхоздың шопыры болған. Кішкентай кезімнен 7 жасымнан бастап машина айдап үйреткен мен негізі. Екі аяқ істемей қалғаннан кейін 3 жылдай үйде отырған. Сосын үйдегі жигули машинамыз болатын, соған қолмен басқарылатын құрылғын орнаттырып алдым. Кейін мынау автомат коробка машина алдым. Бұл енді жеңілдеу. Бұны енді мынандай таяқты бейімдеп кестіріп істетіп алдым мына осындай жаңағы неге. Тормоз бен газды тек қана осы таяқтың несімен басқара беремін машинаны. Бір қолым рульде, бір қолым тормоз бен газда. Енді мен сол кезде таксовать ете бастадым, былайша айтқанда елді тасумен жаңағы соны кәсіп қыла бастадым. Соның арқасында әйтеуір ертеңгісін кетемін машинаға мініп, кешкісін қайтып келемін. Алғашқы кезде кейбіреулер машинамен мінуге де қорқатын, жанын көретті. Одан кейін жаңағы машинаны ел қатарда жаңағы ешқандай ережені бұзбай жақсы айдап жүргенімді көріп, кейін өзімнің былайша айтқанда тұрақты клиенттерім пайда бола бастады. Алғашқы кезде мұндай болады деп ойлаған жоқ едім. Рульге отырып, машина айдаған кезде өзіңді ұмытып кетесің, жаңағы сау адамдай сезінесің. Көңілің көтеріледі, жүйрік ат мінгендей болып жаңағы өзіңді ешкімнен кем сезінбейсің. Сол бір күні колхоз совхоздар тарап жер үлестерін беріп шаруа қожалықтарын құра бастады. Солардың бірі болып менде сол өз шаруа қожалығымды құрып жермен айналыса бастадық. Алғашқы кезде егін ектік, шамамыз келгенше жоңышқа дейді, арпа дейді, жүгері ектік. Сонымен әйтеуір соларды өнімдерін алып оны сатып кішкене қаражат тауып одан кейін жайлап малға ауыса бастадық. Малдың басын көбейтіп, қазір Құдайға шүкір, 50 шақты ірі қарамыз бар. Жиырма жылдай болып қалды осы бие сауып жатқанымызға. Қазір әкеміз осы шаруашылықтың бәрін бізге үйретіп қалай жасау керек екенін әрдайым айтқан ақылын тыңдап соны жасап тірлікті алға жүргізіп отырмыз. Сол айтуы бойынша көктемнен бастап осы күзге дейін бие сауымен айналысамыз.
сау біттіңдер ме? Ой, молодец осы. Біздің Понтиға жететін бала жоқ осы. Келешекте осы жердің бастығы болады, осы болады. Өзің боласың, Понти. Тірліктің бәрін жүргізетін өзің боласың. Үйренгенің жақсы. Молодец. Бастық берген тірліктен алып кетіп, жалғастырып жатқан осы ұлым ғой, Нұрдәулет. Әнелері бар өзінің, солардың барлығы ұйымдасып, бір-бірі ұйымшылдықпен бірін тілін бір алып, әйтеуір бірінің сөзін жерге тастамай, солар тірлікті ары қарай жалғастырып жатыр. Шашылып қалмасына жүктен дөйдеміз ұстан бірі. Енді ояқта іштеңе қаған жоқ қой балай, мен бәрін алып келдіңдер ғой, осы соңғы рейспен. Жақсы болған екен, төкпе шашпа жинап алғанбыз. Құдайға шүкір, жаңағы не жүгеріміз бар, жеміміз бар. Соның бәріне алсақ етер, малдар аман есін. Қыстан шығып көдедір. Мен өзім 32 жыл болды, отырып қалғаным осындай бір жақсы ойға түйгенім, өзіңді өзің қайрап, жаңағыдай бос уақыт қалдырмай, бір пайдалы тірлікпен айналысу керек, өзіңнің көңіліңе ұнайтын. Құдайға шүкір, қазір үйлі барамды, 4 немерем бар, қыздан, ұлымнан 5 немерем бар үйде Құдай берген. Шапқылап-шапқылап, алдынан шығады, жұмыстан келсем, ата-ата деп барлығы, біреу мойныма асылады, біреу аяғыма оратылады деген сияқты айтыр. Сол енді қызығы, өмірдің айтыр бақыты сол ма деп түсінем енді. Осы Леспек екеміз ағайындымыз, мен әкемінісінің баласы, мектепте бір оқыдық. Осы мынау аварияға түсіп, осында жағдайға арбаға отырып қалған 32 жыл болды. Бұл Леспектің тау, азамат, елдің, халықтың жігіті. Ешкімге басын иген жоқ. Содан мал шаруашына араластым да базды алып. Қазір осы базың арқасында ол мақтаныш емес, анау емес, мынау емес, бір 26 жыл қысы бар. 3-4 семья жұмыс істейді, жазда 10-15 адамға дейін жұмыс істейді, қымыз сатады, жағдай жолықтарға көмектеседі қымызбен, басқа мен детсадқа береді тегін, туған туыстарына тегін береді. Бүгін 30 күн демалып келсем, тып-тип осы бөрінің дүктері маған неге мал жайып кеткен. Осы еңбектің арқасында осындай жағдайға жетіп отырған бауырымыз. Халық сыйлайды Леспекті, аудан сыйлайды, облыс сыйлайды Леспекті. Потом соның пейілі, жүрегі таза. Коляскада отырып, арбада отырып, осындай жағдай жасап отырғанына мен ризамын. Бұрынғы уақытта тракторға мінгенге намысталатын жігіттер тракторист деген аты. Қазір тракторға жете алмайды. Нанын түсінді. Иә, нанын түсінді. Жалғыз білім емес, спортпен де айналысты. Спортта бұл союздағы ең жоғарғы ауыр атлетикадан темір көтеруден чемпион болды. Содан бұл шетелге барып, ол жақта да жүлделі орын алып қайтып, жоғары білім алып, қызметін атқарды. Ауылдың жігіттері сол егістеген шөппен айналысады. Қазір баяғыдай ұзақылық ішінде деген жоқ көпшілік жастар. Жастардың бәрі өте ұйымшыл. Алғашында қиналып жүрді. Кейін кезде мені жолдастар бәріміз ортаға алып, сонымен әкесінен қалған жигулиді аяқтық емес, қолға жүргізетін қылып, бәрін орналастырып, соменен семьясын асырады, таксовать етіп. Сөйтіп жүріп, арғы іскерлікке ауысты. Таза еңбегімен, адал еңбегімен
ауылда бағаланады Лесбек бауырымыз. Ауылымыз мен осы, міне, көріп отырғандар мына жақтың барлығы малдың жайылымы. Талас өзені ағып жатыр ар жағында. Қазір біз біздің малдың жайылып жатқан жайылымына бара жатырмыз. Шаруалардың барлығы өнімдерін жинап алып, мына егістіктің бәрі ашылған. Малдардың барлығы сол ашылған егістікке жайылады. Малдарын жайылып жатыр ма? Жақсы. Жемдері ма? Жемдері үшін ба? Мәшінеге мініп, ел арасында жүріп, елмен араласын алғаннан кейін әртүрлі әңгімені естисің, елдің арасында не болатқанын көресің, оның барлығы өзіңді өзің тең сезініңе үлкен бір септігін тигізді. Міне, ауылымыздың табиғаты қандай керемет. Жолдың бойына екі қатар тал егілген, жаздың күні көлеңке бір рахат. Біздің күні жапырақтары түсіне сарғайып, неше түрлі түске еніп, адамның көңілін жадыратады. Әсем табиғат. Құрапаң ба? Уже барған деген ары келсе бір екі күн кептіреді болды. Мен келінім жадыра, қазір қымызды дайындап, баптап, дәрін келтіретін, дәрін келдіретін. Осы келінім үйреніп алды. Ысты ұстап тұру үшін майлап алу керек. Қыбының үшін тұздалмаған қойдың құйрығымен майлау керек. Құйрық маймен. Кәсіп болған деген кәсіптің нәсібін көреміз деп, сол барлығы атсалысып, Құдайға шүкір, қазір енді сол азды көпті кәсібіміз, сол қымыз өндірумен айналысамыз. Сол қымызды балам сауса, жаңағы келінім үйде отырып, оларды қымызды жақсылап баптап дайындап береді. Оны мен көлігіме салып аламын да, қаладағы бір дүкендер бар, кафелер бар, басқа да жаңағы тұтынушыларым бар, жаңағы өзімнің клиенттерім, солардың барлығына жеткізіп беріп отырамын, олар өздері заказын береді. Қажетінше түскен әжептөр қаржы, сол қаржы барлық семьяны былайша айтқанда бағуға жарайды. Соның арқасында міне тірлігіміз дөңгелеп әйтеуір жаман емес. Біреуден ілгері, біреуден кейін жүріп отқан жағдайымыз бар. Күбі ысталып келді, енді саумал құямыз. Сауылған сауылды. Аштығымыз қосамыз. Сен пісіп тұра бір балам, жайлап жайлап, ап құйған сайын. Қапай.
Міне, көріп отырсыздар, қымыз осылай пісіледі. Үзіліссіз бір сағаттай пісілу керек. Бірінші 15 минут пісіледі, одан кейін бір жар сағатта демін алады ол қымыз. Одан кейін жар сағаттан кейін тағы да бір сағат үзбей пісілу керек. Сол кезде ол өзінің бабына келіп, жақсы әдемі қымыз болып шыға келеді. Ол енді біздің қазақ екенімізді ұмытпауымызға бірден бір себеп болады деп есептеймін өзім. Ал дәмін көрейік балам, қалай болыпты біздің қымызымыз. Дәмі жақсы. Сен көрші болым. Керемет етті әне. Өмірдің қызық көп қой. Бұлай қарасаң, енді өмірдің тек қана ойбай осында жағдайға ұшырадым. Енді болды, бітті деп ойлаудың қажеті жоқ. Күн сол шыққан кезінде шығады, батқан кезінде батады, барлығы тәртіпке бағынады. Бекерге дүниеге келген жоқсың ғой. Дұрыс, бір Алла тағалам жаратқанда бір мақсатпен жаратқан сияқты шығар енді әркімді. Сол енді өзіңнің мақсат мүддеңді орындауға тырысу керек жаңағы қоғам алдындағы, өзіңнің отбасың алдындағы. Балам, салып қойдың ба? Аха, салып қойдың. Телефон алдың ба? Телефон алдың. Жақсы, жол болсын. Міне қымызды балам мен келінім дайындап берді. Менің машинамды салып береді. Мен сол қымызды енді қалаға апарып, өткізіп қайтуым керек. Жолдың бойында біздің үлкен бір әулие кісі жатыр. Бұл арғы бабаларымыз Ағата әулие дейді. Сол кісінің басында ары-бері жүрген өткен кеткен кезде бетімізді сипап зиярат етіп өтеміз. Ассалаумалейкум, қалайсыз? Жо, жо, денсаулық қалай? Нормалдан бәрі? Қымыз жақсы. Жо, жақсы. Қымыз? Қымыз мені мұнда. Артама? Өздерің заказ бергенде. Все. О, все, рахмет, жақсы онды. Аптасында 2-3 рет әпсі күн сайын қалаға шығып, кіші емін аралас тұрмасам, ішкен асым бойыма сіңбейді деп айтса да болады. Ол бір. Одан кейін де кәсіп әртүрлі қуаныш сыйлайды. Мысалы, әсіресе мынау мал төлеген кезде құлыншақтардың жағын шапқылап жүргені, жаңағы бұзаулардың жақсылап шапқылап жүргені, қозылақтардың шапқылап жүргенін көрген кезде кішкене көңілің марқайып, соларға сүйсініп отырасың да. Жем шөпті дайындаған кезде, бәрін бітірген кезде уф деп демалып, Құдайға шүкір, міне биылға қыстан шығатындай жем шөбін дайындап алдық деп, оғанда бір кішкене өзіңді өзің тоқмейілсіп қаласың, қалайша айтқанда. Арбасын бастық қояр. Одан кейін енді ешкім айтпай жүрген, бірақ көңілімнің түкпірінде жатқан, бұрыннан армандап жатқан бір ойым бар болатын. Жаңағы студент кезде спортпен біраз айналысқан, сол енді спортты жақсы көремін енді. Сол бір шама кеп баратса, мүмкіндік болып баратса, спорт мектебін соқсам ба деймін де ауылдан. Сол қазақтың атын шығаратын бір жақсы ауыр атлеттерді тәрбиелеп шығарсам ба деген өзімнің арманым бар енді.